Çikkinci bab. Batur Tanrıqut. Birinci, Batur'nun Tanrıqut buluşu. Onlar, miladıdın 3 əsır burun misli körülmegen halde küçeydi. Şu çağda onlar, miladıdın burunki 209-cı yılıdın, miladıdın 216-cı yılıca 500 yıl hüküm sürgen kudretlik 10 Tanrıqutlıqı, yani imperiyesini vücudu keltirdi. Kudretlik 10 Tanrıqutlıqının teritoriyesi şarıqta Uluq Okyan kırgaqlarıca, şimalda Lina Deryası, Baykül, yani Baykal Kölü, Yensay Deryası'nın otur ikınlarıca, Cenub'da Sedeçil Sipilgıca, Gərbi Cenub'da Hindistan, yani Sindu'nun şimalıgıca, Gərb'de Kaspi Dağızı'nın boylarıca sozulgan. Manı şu, kudretlik ulu 10 Tanrıqutlıqını onlar tarihide ötken herbi strategiye taktiki sene edecekte öz zamanısı da tendişi yok. Siyasi diplomatiyede acayip tuyğun. Devlet teşkilini mükemmelleştirişte mislisiz talant ilgisi. Cengivarlıkta karamet kahraman. İzzet hürmette özünü Tanrı'nın mağrur oğlu dep atıgan Batur Tanrıqut vücudu keltirilgen. Batur Tanrıqut, Tümen Tanrıqut'un çoğun oğlu bulup, o başta Tümen Tanrıqut'un varisi kılıp belgilengen. Keyin Tümen Tanrıqut öz kararıdan yeni velip, küçük alçısızdan tuğulgan küçük oğlunu özünün tahtı varis kılıp tayinlep, Batur'ni varislıktan kaldırgan. Kadimki çağlardaki diplomatiya kaidiske binaen, İki devlet arasında tüzülgen ehtinamının buzulmaslıqı kapalatlı kılış üçün bir tarap, yani bir tarapke oğullardın birini evet edigen adet bar idi. Tümen Tanrıqut öz niyetini emelge aşırış üçün tahminen miladıdın 216 yıllar burun Batur'ni Uluq Yavçılar xanlıqıga görege evet edu. Bu işqa Batur qattıq naraz buludu. En kadimki çağdın tartıp, yakınkı çakçı bolğan nurğun tarihi paketler boyunca hüküm kılganda, görüge evetilgen xanzadılar hayati paciyelik təqdir güfçira etdi. Tulu çağlarda, iki devlet arasında tüzülgen əhtinamiler buzulatdı. Şundaq əhval üzbergende, görüge evetilgen xanzadılar öltürlətdi. Batur, mundaq paciyelik əhvalının tuğuluş ihtimallıqı barlıqını bilgelliki üçün, onlar bilen Uluq Yavçılar münasibetidiki əhvalının yüzlenişini tıng-tınglap, əhtinamının buzulup, onlar bilen Uluq Yavçılar arasıdiki münasibet yamanlaşıp, uruş boladığan peytini bayqap, şundaq vəziyet tuğulgan haman Uluq Yavçılar xallaqıdın qeçip gidişke tayarlanıp durgan. Tarixçi Simaçan'nın məlumat berişçe, xuddi Batur mülçerligindek onlar bilen Uluq Yavçılar otursada tüzülgen əhtinamalar buzuludu. Tümen Tanrıqut Uluq Yavçılarını tarmar keltiriş üçün koşun mağdurudu. Batur, on koşulları besip geliştin burun, Uluq Yavçılarının xani minidigan tulpar atını minip, Yavçılardan kaçıdı. Uluq Yavçılar yüz bergen vaqani vaqtıda sezip, onun keyindin qolğan bolsumu, Batur'ını qoğlap yetmek bu yaqtı tursun, onun karısını mı görelmeydi? Batur, Uluq Yavçılarının paytaxtı Sandıbel, yani hazırkı Gansu'daki canyi etrafıda, din kaçıp, boran çıkanda dehşetlik deniz dolgunudak kozgulup duruduğun xatarlık Tanrı kumluqıdın, yani hazırkı Ningşa, susuz çöl bayavandın, çeti ufpıqı tutuşup duruduğun yap bişil ot çöplük yaylaqlardın ötüp, onlar paytaxtı Tümen Balıqqa, yani hazırkı Kökxun şehri etrafıda, kaytıp geledu. Oğlunun acayip huşyar, kayserlikini görgen Tümen Tanrıqut Batur'a kayıl buludu. Onu 10 atlı koşullarını teşkillep, meşik kıldırıp cengi tayarlaşkı koyudu. Bundak yakşı imkaniyetge iyi bolgan Batur derhal avazlıq okya keşip kıludu. O özü meşik kıldırıp uruş kayıllarını ögütü vatkan 10 atlı cengçilerge mundak deydu. Eğer ''Mən muşu avazlıq okuyarımni nemege qartıp atsam, siler mu kılçı işkilenmestin, şun darısını nişanlap okuyadın okuyuzunlar. Bununla kılaplı kılıdgan bolsanlar,
hemmanlarının kalısını alımın. Bir günü Batur, avazlıq okyasını özü minedigan tulpar atkı kartıp atıdı. Onun cançıları, Batur'nun yakşı körüdigan tulpar etini nişanlap etişka köz qiymaydı. Batur, kılçı rahim kılmastın, buyruqni orınlamagan cançılarının kalısını alıdı. O yana, yukurdaki buyruqni tekrarlap, bunundan keyin xilaplı kılgallarının takdiri ölüm bilen ayaklaşıdığalıqını əsiltip, atlıq cançılardan vəd alıdı. Anca uzun ötmeyla Batur, öz yaxşı görüdüğün güzel alçısı, yani bikesini nişanlap, avazlıq okyasını atıdı. Bu qetim mu, onun cançıları bergen vədisini oğrundaşkı cürət kalalmaydı. Onlar kallısıdan ayrılıdı. İki qetimliq paciyadan savaq alğan, başka cançılar Batur'nun qat'i ve gizep bilen kılgan agahlandırışlarını anlığandın kiyin, onun digini boyca hareket kıldığanlıqını büldürüşüp, kasamiyat kılışıdı. Tümen Tanrı Kut, küllerinin biri de on xanlarını ve küçük alçısı, yani bikesi oğullarını ilip oğu çıkıdı. Batur, muşu pırsatını ghanimet bilip, atsi Tümen Tanrı Kut'ni, ögey anısı, ögey fıkıllarını, öz yaman körüdüğen on xanlarını koymay öltürüp taşlaydı. Bu qetim Batur'nun avazlıq okuyası nemini nişanlap etilgan bolsa, onunğa sadık bolgan bir top 10 attıq jangçıları okuyalarını şununğa qartıp atıdı. Batur məqsədge yetidi. Ehtimal Batur'a karşı bolganlar bilen Batur tereptarları arasında nihayeti qattıq qanlıq uruşlar bolgan bolışı mümkün. Batur manışındak usul arqılıq 10 tanrı qutu boludu. Bu vaqa miladidan 210 yıl burun yüz bergen. Yuqurda Batur'nun hakimiyet üstüge çıkış üçün nahayti əpçil usul kollanğanlıqı, intayin rahimsizliki, yani öz atısı Tümen Tanrı Kutni öltürüştün mü yanmağanlıqı, bayan kılınğan bolsı mu, en muhimi onun nahayti huşyar, akıllıqlıqı, yani yavçılardın keçiş peytini paylap turğanlıqı, avazlıq okuyanı icat kılgallıqı, hakimiyetini ilişte kullanğan usulü, adamını hayran kaldırıdı. İkinci, onlarının koşulları. Miladiden 3 esir burun, yani miladiden 209 yıl burun, Oğuz name dastanası da, Oğuz Han name bilen atalgan Batur, onlarga tanrı kut bolgan çağda, kadimki Asiyadaki halıqlarının etnik mənbəsi xelala murakkep idi. Jungo'nun şarkı şimalıdaki 3 ölke, yani Heilongjiang, Liaoning, Jilin, egallagan territoriyada qadimki çağda Tunguslar, yani Manju ve Mongollarının ajdatları, xanlıqı bar idi. Bular, onlarının şarkıdaki en güçlü koşunları idi. Hazırkı Baykül, yani Baykal'nın etrafında Selinga Deryasının boylarında şarkı Uyğurlarının xanlıqı bar idi. Onlar miladiden bir neçe əsr burunla tömür kurallarını şiltişke başlap, dehqançılıq ve çarvıçılıq bilen şoğullunup, oltıraqlaşkan hayat keçiretti. Jungo'nun kadimki tarihi da manışu şarkı Uyğurlar, yani Dınlın, yani Tular dep yazılgan. Baykölünün garbide, yani Yensey Deryasının yukarı ekinide Kırgız xanlıqı bar idi. Simaçen bilen Bengu, miladi 32-92 yıllar kadimki çağdaki Kırgızlar haqida bir qadar tepsilerek məlumat vermegen bolsun mu? Kırgız xanlıqı her halda xeyli küçlük idi. Onlarının şimalda yukarıda tılgı ilanğan Şarkı Uyğur xanlıqı bilen Kırgız xanlıqıdan başqa yana Çipar atlar dep ataladığan xalıq yaşaydı. Onlar Altay dağlarının şimali eteklerde oltıraqlaşkan bulup, çarvıçılıq bilen şoğulunatdı. Çipar atlar, yığını yoparmaqlıq ormanlar kaplıgan tağlar içi de at üyelerini baqatdı. Onlar asıraydıgan atlarının rengi köpünce söz neşiran bulup, yaylısı qara idi. Çipar atlar digen nammu, onlar asıraydıgan atlarının rengigi münasuvatlik bulsı gerek. Onlarının garipteki en küçük koşnisi uluğ yavçılar idi.
Миладыдан 5 әсір бұрынғы чағдым башлап, Джунгоның қадымки тарихи хатырларыда, ордусының ғарбидіки яйлақларда яшайдыған ұлығы яучылар хақыда мәлімат берішкі башлыған. Ұлығы яучылар асасен азырқы Гансуның Хэши коридорыда, яни Челіншен, яни Янчишен, Әлчі тіғи, итеклерді яшыған. Ұлығы яучыларының шарықтыки ерісін вадысыда, яни азырқы Ніңшаның ғарби шималыда уйсунлар яшыған. Ұлығы яучылар халықының пайтақты Садбил болып, ахалсы 1 миллион өпчөрсі еді. Ұлығы яучыларының ғарби жәнубыда, яни азырқы Көкнур, Тибет әтрапыда Чонлар, яни Тибет халықының әждатлары яшайды. Миладыдың 2 әсір бұрын, Жанчанның берген мәліматығы қарғанда, уйсунларының яшыған территориясы Дунхуан білән Тилау тегі, яни Челіншен тегі арысыдегі жай еді. Ұлығы яучылар му қадымки чағларда шу әтрапты яшыған еді. Маны шу чағларда, әйні вақытта өз алдыға дөлет болған уйсунлар білән яучыларының арлаш яшыған болышы натайын. Яни тарихи хатырлардегі мәліматқа қарғанда, маны шу территорияны уйсунлар бұрын игәлләп тұрған болса, ұлығы яучылар кейін игәлләп алған болышы мүмкін. Миладыдың 180 йыллар бұрын ұлығы яучылар тарапыдан мәғлүп болған уйсунлар әсли яшап тұрған жайлардың ғәрбке қарап көчіп, Или вадысыға беріп маканлашқан. Уйсунларны Гансудан қоғлыған ұлығы яучылар оларның жайларын игәлләп алған. Бұндан ташқары азырқы Чөчек, Зейсан әтрапларда оғыслар, Тәңіртеғінің шарқы шималыда, Алтайның жәнубыда түріклер, Джимсар әтрапыда арқы қош бәгілігі яшайды. Тарым вадысы вә оның әтрапыды болса, ұйғырлардың әждатлары құрған алды қош бәгілігі, яни Тұрпан, Лолән ханлықы, яни Лопнұрда, Қары шәһәр ханлықы, Күча ханлықы, Ақсу ханлықы, Қашқар ханлықы, Яркент ханлықы, Хотан ханлығы қатарлық дөлетлер вә бір қанчы онлыған бәгіліклер яшайды. Олардың ғарыпты болса Пәрғана, Қанли, Алан қатарлық дөлетлер бар еді. Үшінші, Батыр Таңырқұттың әрбі үрішлері. Миладыдың бұрынғы 210-й елі онлар тарихыда дәуір бөлгінч бір ел болды. Шу елі онлардың тақтыда ұлтырған ұлығы император Батыр Таңырқұт 500 ел хүкім сүрген ұлығы құдіретлік 10 Таңырқұтлықыны, яни империясыны құрды. Онларының жәнубыдегі күштік қошнысы Чың сұлалысының патшасы Чыңшхуан өлді. Арқыдылла миладыдың 207 ел бұрын Чың сұлалысы дәхшетлік түс алған дейқаллар қозғалыңының шиддетлік зәрбісі астыда ағдырылды. Дейқаллар қозғалыңының ғалыбісідің пайдаланған Любан, Джунго тарихыда 5 әсір, яни миладыдың бұрынғы 206 елідің милади 220 елғыча хүкім сүрген Хан сұлалысыны құрды. Чың сұлалысы ағдырылып, оның орнығы құрылған Хан сұлалысының тегі мұстәхкемленіп кетішіге үлгірелімгенлікі еңі құрылған 10 Таңырқұтлықы үшін му хелі оңышлық шараид ярдылған еді. Батыр Таңырқұт ішкі жәхәттікі, яни 10 дөлтінің тәшкеліні мұстәхкемләп, техімі мүкәмәләштіріп алғанлықы. Жәңгіварлықы нағайты юқыр болған 200 мін кішілік атлық қошын тәйірліп алғанлықы. Вә ташқы жәхәттікі, яни жәнубтікі қошнысы Хан сұлалысының ажызлықы. Оңышлық шараидтің пайдаланып, әтраптікі қошынларға ұжым башлап, оларыны бойсындырышқы кірішті. Миладыдың 5 әсір бұрын, онлар білән тунгуслар арасыда рәсми чигра бәлгіленді. Бұ чиграның тоғырысы мың елден ұзынырақ еді. Маны шу жай, яни оттыра деп аталған бейтарап район болып, шу жайда әр ішкі тарап чарву малларыны мұ бақмайды. Онлар білән тунгуслар арасыдегі, яни оттыра деп аталған чигра ұзынлықы, яни шималдың жанубқа қарап созылған
бір нәчі мәң ел болғандың ташқыры, ғаріптің шәріқі қарап созылған, тоғырысының мүң елдің ұзын бұлыши, оларының ерқи жәттің, яғни қан сестімісі, тіл, өріп адетлері, башқа-башқа халықлар ішкенлікіні көрістеді. Чүнкі онлар түрік ерқіға, тунгыслар манжу, мұңғыл ерқіға мәнсіп еді. Фе ингіліс мұндақ деп языды. Әр бір қабелінің өзі даим яшыған жайдың ташқыры оқылыш вә белік тұтыш үшін бәлгіленген чоң жайғымы иге еді. Бұндақ жайның чигірісі тамам болғандың кейін, кән бейтарап арлық башылынып, әң еқін қошны болған қабелеларының мүліклергіче созылып баратты. Тілдері бір-бірге еқін болған қабелелерді бұ тарап арлық тарақ болатты. Тіл жәттен бір-бірге ят болған қабелелерді болса, кәңірек болатты. Онлар білен тұңғысларының қан қиырындашлық жәтті ешқандақ еқіншілікі болмағалығы үшін оларының тілдерімі айрым-айрым болған. Олар арысыды ке, яғни оттыры деп аталған чигірінің тоғырысы мың елдің артық болып, бейтарап районның тар болмай, нұхайты кәң болышы құдды ингілісінің юқырқи хөкіміге мас келеді. Ингіліс яна мұндақ деп языды. Әнішіндақ анчы мұхим болмаған чигірлар білен ажыртіліп қойылған территория қабелінің омуми игдарчылығыдекі ер есаплынатты. Шу қабеліге қошны болған, башқа қабелілер му шындақ деп етарап қылатты. Қабелінің өзі бұ ерні қоғдап, башқыларының тажауыздың сақлайтты. Тарихи хатирілер, онлар хақыды қысса, бабыдекі мәліматларға асасланғанда, тунгуслар онлар білен өзі арысыдекі бітіріп жайны бесевілішіні ниет қылған. Тунгуслар ханы Батур ханға әлчі әвәтіп, шу жайны берішіні тәләп қылған. Бұндақ елсізліқтің нұхайты қатты ғазапленген Батур Таңырқұт миладыдың 205 жыл бұрын тунгуслар үстіге тойықсыз бастырып беріп, оларыны асанлы тармар қылған. Онлар Тунгус ханлықының қабірстанлықыны ер білен ексан қылып, төптөз қылып әткен. Шүндің башлап Тунгус ханлықы 10 Таңырқұтлықыға қошу елінған. Батур Таңырқұт миладыдың 205 жыл бұрын башлыған ғалбілік әрбі үрішідің кейін ұлық яучылар үстігі маңды. Жәңгі бар ұлық яучылар нұхайты қатты қаршылық көрсеткендің кейін баш егешке мәжбұр болды. Батур Таңырқұт яучылар үстідің ғалбі қылғандың кейін ұйсыларыны өз юртыға, яғни Хыши коридорға көчіріп келіп орынлаштырды. Шу вәқәдің хейлі бұрын ұлық яучылар білен болған ұрышта мәғлұп болған ұйсынлар шәріқі қарап көчіп, Батур Таңырқұттың пана тіліген еді. Батур Таңырқұт ұлық яучылар білен ұйсынларыны ұн Таңырқұтлықы тәріпіге кіргізіп алғандың кейін, жәніптікі қошнысы хан солалысыға тікілішкі башылды. Йоқырды етіп өтілгендек, миладыдың 315 жыл бұрын Чыңшхуан ордус яйлықыны алған. Батур Таңырқұт миладыдың 202 жыл бұрын жәніпқа қарап юриш қылып, хан солалысыдың ордус яйлықларыны тартып алды. Төртінші, Байдың мұхасырсы. Он Таңырқұтлықының күчейші еңідің құрылған хан солалысыға нұхайды еғір қауіп болып қалды. Батур Таңырқұт миладыдың 201 жыл бұрын хан солалысы территориясыға бесіп кірді. Азырқы Шәнши өлкісідегі Шаусан найысыны мұхасырға алды. Шу жайны мұдапия қылып тұрған әрби вали хан Ваңшин онларға тәслім болды. Онлар яна илгірләп Сәншидегі Тайювен, Джиңян қатарлық шәһәрләргә һуҗум қылды. Мана шундақ әхвал йөз бергәндә, хан сулалысының тунҗи патшаһы Любан, яни миладыдан борынгы 195-тен 205-нче еллар, онларга каршы юриш кылмакчы булды. Уның вәзире Лю Джин онларга каршы юриш кылышының хатерлек икәнлегене нәзәрдә тутып, Любанны агахландырды. Шу мәзгилдә яңа курылган хан сулалысының иктизади харап бөлінмі күшлер мәвжуд болып, мәргізі хакимият тәхі мұстәккемлініп кәтмеген еді. Лекен Лю Баң, Лю Джыңның ағақландырышыны етібарға алмай, оны нәзір бәнд қылды. Өзі,
325 мың кишилик кошунга баш болуп, оларга каршы маңды. Бунундан хабар тапкан Батур Таңрыкут, хылланган 400 мың кишилик атлыгын кошунларын Фыңчин, яни азыркы Датуң шаһрынын шаркыдагы Байдың тыгынын идирлерге орнаштырып, Хан сулалысы падишаһы Любаңның келишине пайлап бөктүрмөдө турду. Батур Таңрыкутның һәрби тактика җәһәтте койган юшурун тозгыдан кылч хәбәр булмаган Любаң алдынгы кошунларын башлап килеп, Байдың тыгыда бүтүнләй мухасырга эленди. Сымачанның хатырсыга караганда, Хан сулалысы кошунларының шимали тарафын кара атлык, шаркы тарафын көк атлык, жанубы тарафын кызыл торук атлык, гарби тарафын ак боз атлык унлар коршап алган икен. Ташкы дөньядан алаксы үзилгән хан кошуллары 7 кеч күндүз коршауда калып, ачлыктан үлүп түгәшкә тас-тамас калган. Люджиңнең гипиге кирмәй, унларга каршы юриш кылып мухасырга түшүп калган Любаң неме кылышыны белмәй, беше кетип торганыда уның Чиңпин атлык вәзире мухасырдан кутлып кетишенең амалны тапкан. Чиңпин Батур Таңрыкутның алчысы, яни чоң пикасы алдыга огырлыкча берип, уның нургын алтын берген. Андан алчыдан мухасырның мәлим жайдан азырак ёчык ичип куйыш имканиятын ярытып беришни өтүнүп ялвырган. Алчы Батур Таңрыкутка дәрхал кайтып кетишни, ундак болмаганда Көк Таңрының газыбыга юлыгылганлыгын айтып, Шамал Таңрысы намы белән уны коркуткан. Батур Таңрыкут алчының сөздән тәсирленип, мухасырның мәлим жайын бошаткан. Любаң шу жайдан качып кутылган. Мәшһүр Байдың мухасырсы ахыр әне шундак нәтиҗә белән тамамланган. Бундак мухасыра кадимки чагыдагы шәрык тарихыда булып баккан эмес. Байдың мухасырсы хакыда мондак бер кошак токулган. Фынчыңда юз берген аҗайып вакыа. Келтүрде дәхшәтлек жапа мушаккат. 7 күн ач кылып кеттук мадардан окуяны итишка yetmedi кувват. Байдың мухасырсы миладыдан 200 ел бурун болган. 5-нче ун Таңрыкутлыгы белән Хан сулалысы отырысында юз берген әхтинама. Любаң Байдың мухасырсыдан кутылып Чаңэнгә келгәндән кийин Люджиңне Назарбанддан бошаткан. Уның унларга кандак муамиледе булыш хакыда берген тәклиф фикерләргә көнгән. Любаң миладыдан 198 ел бурын Люджиң башлыгыдагы Хан сулалысы элчиләрен ун Таңрыкуты Батурының алдыга әвәткән. Хан сулалысы элчиләре ун Таңрыкуты Батур тарафыдан куйылган эгыр шартларгә мақул булып, төвәндәге мәзмунларын үз ичиге алган әхтинамәгә кул койган. Түзелгән әхтинамә буенча Хан сулалысы унларга һәр еле белгеләнгән мәхтарда кимхап, товар турдун, шарап, ашлык, йемек ишмәкләр әвәтип торуш. Хан падишаһларының мәлике кызларын ун Таңрыкутлыгыга ятлык кылып куды булыш. Куук содларын, яни садичен куукларын алдыда юлгы куйуш белгеләнгән. Хан сулалысы әхтинамеге бинаан миладыдан 192 ел бурын Батур Таңрыкутка, яни миладыдан бурынкы 174-тен 210-нче елларда Таңрыкут болган. Миладыдан 174 ел бурын Күйүң Таңрыкутка, яни миладыдан бурынкы 161-тен 174-нче елларда Таңрыкут болган. Миладыдан 156 ел бурын Кончин Таңрыкутка, яни миладыдан бурынкы 126-дан 161-нче елларда Таңрыкут болган. Хан мәлекләрен ятлык кылган. Батур Таңрыкут, яни Оғыз ханга Любаң өз кызын ятлык кылганда, оларга әвәткән соғы саламлар катарында мыңсар алтынны кошып әвәткән. Бер-бергә оқшымайдыган милләтләрнең хөкүмрәлләре арасындагы кудылышыш кадимки чагыдагы дипломатия кайдысыга күрә бер төрлек усул иде. Өз ара düşмәнлешеп калган ике тарап вакытлык булсымы тиниш үтүш өчен бер тарап яна бер тарапның хөкүмранлыгыга өз кызларын ятлык кылышатты. Шу чагда
Хан сулалысының құдылышыш, сиясының yol қойшы, ilacsızlıktan болып, вақытлык болсымо, өз дөлетінің онлар тажауызға ұшырмаслығыны қолғы кәлтүріш еді. Хан сулалысының онларға әр елі бәлгіленген мақтарда әвәтіп тұрдыған кимхап, тавар дұрдын, шарап, ашлық, емектіклер, соғы салам болмастын, әмілетті шәклі өзгерген олпан, яны сіліқ, төләшінің өзі еді. Бұндақ ахвал 70 ел, яны миладыдың бұрынқи 130-тін 200-інжі елларғыча давам қылған. Әхтінамиге хан сулалысы тарап имканиятның беріче әмел қылған болсы му, оларның таңыр құтлары өзлерінің қейін ана вә қейін атысыға 100 хатыры қылышмай, яны Оғысхан қейін анысы Лүйхуғы язған мәктіпіда оны хақаратлеген. Бәзді әхтінамыны бұзып, хан сулалысыға хұжым қылып, паракендичілік тоғдырып, yolsızlık қылып тұрған. 6. Батыр Таңырқұтның хан сулалысы падишахларға язған мәктіплері. Батыр Таңырқұтның Лүйхуға язған мәктіпі. Батыр Таңырқұт миладыдан 200 жыл бұрын хан сулалысыны Байдыңда мәғлұп қылып, миладыдан 192 жыл бұрын түзілген әхтінамы арқылық хан сулалысыны олпан төлешке мәжбүр қылғандан кейін нахайты мәғрурланып кетті. Хан сулалысының тұнжы падишахи Лубан миладыдан 194 жыл бұрын өлді. Оның орныға әмділі 7 яшқа кірген оғлы Хуйды падишах болған болсымы, әмілетті падишах оның анысы Лүйху еді. Гүдек падишах Хуйды миладыдан 188 жыл бұрын 13 жасында өлді. Падишахлық тақтыға варыслық қылдыған башқа бір шахсада Лүйхуға, яғни Лубанның аялы өгей болғачқа, о, миладыдан 187 жыл бұрын өлтірілді. Шұныңдан башлап, Лүйху хан сулалысыға падишах болып, миладыдан бұрынғы 187 жылдан 180 жылғыча тақты өлтірді. Әмілетті болса, Лүйху миладыдан 194 жыл бұрын Лубан өлгенден башлапла хан сулалысының үкімраны болып қалған еді. Батыр Таңырқұт миладыдан 192 жыл бұрын төвендегідек мәктіпні язған. Мен ялғыз қалдым. Мен дариялар вә көклілер, яғни сазлықлар арасыда тұғылдым. Қалылар вә атлар арасыда, кәң далыларда чоң болдым. Бір нәчіқітім Джунгоның чығырларығы келдім. Азыр Джунгоғы келіп, сәйлі қылышны қалаймен. Алилері ялғыз қылып, тұл олтырдыген ла. Мен му екі иғаны қалдым. Біз ішкі падишах үшін бәқтімі қалмады. Ішкіміз үшін тәсәлі болғадық, бізге зоқ берідіған нәрсімі йоқ. Бар йоқымызны өз ара алмаштырышны қалаймен. Батыр Таңырқұт бұ мәктіпіда Лүйхуны кәмістіп, оны «Маңа ятлық бол» деп хақаратлеген. Он әлчісі арқылық мәктіпні тапшырып еліп, мәзмұныдың хәвер тапқан Лүйхуй қат қабы болып, вәзірлеріне мәшүр санғолларыны жығып, қандақ қылыш хақыда олардың мәсләхәт сорған. Пәнхуй атлық санғон 100 мың кішілік хан қошылларыны башлап, оларға хұжым қылышны оттырға қойған. Джибу атлық санғон Пәнхуйның сөзіге қаршы шығып, Пәнхуйның әл юртны ғалғойтып, олар дөртіге бесіп кірмен дегені хам қиял. Құрық подың башқы нәрсі әмәс. Олар гояй жыртқыш хайванға ұқшайды. Олардың айтқан яхшы сөзден яхшылық келмейді. Оларның яман сөзден хапа болыштың хажды йоқ, деген. Лүйхуй Джибуның мәслихатыны мақұл көріп, Батыр Таңырқұтқа төвендегі мәктіпні язған. Он Таңырқұты дөлтімні ядылырдын шығармай, ілтіпат қылып мәктіп йоллапла. Азыр дөлтім вәхиме вә дәхшет ішіде қалды. Кейінгі күнлерде мағдұрланмақчы болдым. Азыр яшынып мадарымдың кәттім. Чашларым түшіп, тішлерім лыңшып төкіліп кетті. Раурыс маңалмайдыған болып қалдым. Сілі он Таңырқұты алилері менің хақымды башқычы бір түшенчімді бұлып қалмығайла. Шу мұнасуэт білән мәндің рәнжіп қалмығайла. Бұл құсыста менің дөлтімді ешқандақ күна йоқ. Сіліге өзірқалық етішіне лайық көрімен.
алилерінің лайықыды болмысымы, ішкі жүптін ат қошылған бір шаханы харвы әвәттім. Лазым қылышларыны өтінімен. Батыр Таңырқұт, Лүйхойның жауап мәктіпіға минаттарлық бүлдіріп, язған мәктіпіда мұндақ деген. Джунгоның шу қадар әдеп қайдылік, дианетлік дөдәт ішкәлікіні аңлымап деген мен. Алилерінің рәхімден ішкәнікілерге апырын оқиымен. Батыр Таңырқұтның Хәнвіндағы язған мәктіпі. Лүйху миладыдан 180 йыл бұрын өлді. Оның орныға Хәнвінді патшах болды. Оның патша болып тұрған мәзгілді, яғни миладыдан бұрынғы 157-ден 179-шы йыллар. Батыр Таңырқұт миладыдан 176 йыл бұрын оныңға төвендігі мәктіпіні язған. Көк Таңри тәріпідін тәқтке шықырылған ұлуғ ұн Таңырқұты Хән патшахының саламәтлікіні ехтірамайла сорайды. Бұрын патшах алилері құдылышы шақыда сөз ечіп язған мәктіплерді ызғар қылған ішкенла. Әгер шындақ болған болса, мән қошал болған болаттым. Әмма Хән патшахының чигра мұдапиясыды тұрдыған әмәлдарлары бәгілерімдің бір болған оң қол Билікханға ұжым қыпты. Оң қол Билікхан му әхвалды маңа мәлім қылып, ижазытымды алмайла, ғойрын нанжи қатарлық кішілерінің гепіге кіріп, Хән патшахының әмәлдарлары білән өчек шіпті. Ақыветті, ішкі дөләт хүкімралары арысыда түзілген әхтінамы бұзылып, қейріндашлық мұнасуетімізгі му аразлық түшкен. Шу вәжідін ағырынып язған мәктіпләрі маңа ішкі қыттым йолланды. Мән му әлчі арқылық жауап мәктіпі йолладым. Лекен мән әвәткен әлчі қайтып кәлмеді. Оның үстіге Хән патшахының әлчісімі кәлмеді. Хән патшахи бізгі достаны мұнасуетті болып, қошындарчылықны бижа кәлтірмеді. Әмді мән кішік бәгілерінің әхтінамыны бұзғалықы үшін оң қол Билікханны жазаладым. Оң қол Билікханға адам әвәтіп, оныңға ғырып тәрәптіке ұлық яучыларға ұжым қылышыны бұйырудым. Таңрының маңа бәхіт саадет ата қылышы білән қомандан, жаңчыларымның ғайрат шыжа айты. Атларымның күштіктікеден ұлық яучыларыны яңдым. Бәзілерінің қалысыны алдым. Бәзілеріні тіз пүктірдім. Лолен, Уйсун ханлықы, Оғызлар, оларының әтрапыдеке 26 ханлықны хүкімранлықым астыға алдым. Шыларының әммісі, онлар дөлті тәріп кірді. Оқия көтірген халықларының әммісі бір айлы бұлып бірләшті. Шымалдыки өлкілер хүкімранлығымға өтті. Мән шыны арзу қылмен ке, қошыларды ұрыш қылыштын тоқтытып, арам илішкі чықырып, ұрыш атларымны яйлақа қойып беріп, коны адаветлеріні әстін чықырып, бұрынғы әхтінамыны әсліге кәлтірсек, о чағда чигра әтрапыды яшайдыған ахалі тініч, хатыр жем, аман құда күн көрсе, гүдеклер бихараман ойнап күліп чоң болса, яшанғалар ғам әндісісіз яшыса, әуладтың әуладқыча тініч параван өтсек, яхшы болатты. Нәукірім арқылық мәктіп йолладым. Өзлерге атап бір төге, төт ат қошылған шаханы харведен бір жүп әвәттім. Әгер Хән патшахи мұндын кейін, оларының чигрысығы йолымастықны арзу қылдыған болса, бәгілерімге, пұқыраларымға, чигрден ирақ тұр шақыда пәрман түшірімен. Таңырқұт миладыдан 177 йыл бұрын ғарып қылған хәрби юрішлерді Каспий деңізінің бойлырғычы беріп, Еттісу, Оттыр Асия, ғарби Асиядегі дөләтлеріні бойсындырған. Мана шу чағда ұлық ғун Таңырқұтлықы нахайды құдыратлік бір басқышқы етіп, оның территориясының шәрқи ұлық океан қырғақларға, ғарби Каспий деңізінің бойлырғычы барған. Батыр Таңырқұт ғарыпке қылған ғалбілік хәрби юрішіден қайтып келіп, бір ел өткенден кейін, миладыдан 176 йыл бұрын, Хәнвіндағы йоқырда баян қылынған мәктіпіні язған. Батыр Таңырқұтның Хәнвіндағы язған мәктіпіден немелеріні түшініш мүмкін.
Мәзгүр мәктіптің ажайып тарихи вәқаларыны түшініп еліш анчы қиын әмәс. Мәктіптің мәзмонедің қарғанда. Бірінде, миладыдың 177 ел бұрын Батыр Таңырқот ғарыпке әрбей үріш қылып, сәпірге кәткенде онлар білән қан солалысы арысыда ұрыш үзберген. Onlarının 10 bilgi xani Şənşi ölkəsindəki yolun ətraflarına hücum qılıb, əhdnaməyə vəfasızlıq qılğan. 2-ci, miladından 176 il burun Kənsuda, yəni hazırki Gansuda yaşayıdığan uluq yavçılara onlar cəza yürüşü qılğan. Çünki yavçılar isyan götürgən idi. Jangchenning ma'lumotiga qaraganda, shu qitim hunlar tarafidan nihoyatda og'ir mag'lubiyatga uchirgan ulug' yovchilar milodidan 175 yil burun Kangsudan g'arbga qarab ko'chib, Ili vodisiga berib makonlashgan. 3-chi, Batur Tangarqutning yozgan maktubida, ya'ni Lolan, Uysun, Oğuzlarni, ularning atrofidagi 26 xonlikni hukmronligim ostiga oldim. Deyilgen. Manı şununğa qarğanda Batur Tangırqot miladıdın 177 yıl burun ғарыпке қылған hərbi yürüşide 7 sudiki, yani azırki Qazıqistan, Uysunlarını, Qanlılarını, yani Balqaş kölü bilen Aral kölleri etrabıda, Alanlarını, yani Kaspi boylarıda, Ottır Asiyani, yani Tarım vadisimi bunun işide tuluq boysundırgan. 4-ci, Batur Tangırqot Xanvındağı yazgan mektubuda okya götürgen xalıklarının hemisi bir aile bulup birleşti. Dəb Xan sulalısı təhdid salgan. 5-ci, Batur Tangırqot Xanvındağı yazgan mektubuda tolumu məğrur qiyabeti turup Xan sulalısı təhdid salgan bolsumu, yani bir tərəbdin, əvladdın əvlad qıca tiniç paravan ötsək yaxşı bolatdi. Деген хитабны кылып, өзүнүн тынычлыгын сөйүдүгөн алийжанап кысылтыны намаян кылган. Ханвинди Батур Таңыркутунун мектубунан вакыт болгондон кийин, орду амалдарларынын маслат беришин сорганда, алардын хаммаси бирдек унлар менен düşмөнлүктөн пайда чыкпайдыганын, кудулуштун жакшыраак тадбир жоктугун айткан. Бу маслахатты макул көргөн Ханвинди Batur Tangırqutqa tövendiki cevap mektubini yollagan. Xan padişahı Uluq Hun Tangırqutunun salametlikini ihtiram ile soraydı. Alileri elçi Şihucan, yani Hun elçisinin nami, arqılıq pekirge evetken mektubları da, koşunlarını uruş kılıçtın toxtutup, aram ilişki çıkırıp, uruş adlarını yaylaqa koyup berip, konu adavetlerini əstin çıkırıp, Бұрынғы әхтінамыны әсілі кәлтірсек, ұу чағда чигір әтірапларда яшайдыған ахалі тініч, хатыр жәм, аман худа күн көрсе, әвладдың әвладқыча тініч, параван өтсек, яқшы боладды деген ішкәлла. Мән бұныңдың интайын хошал болдым. Бұнда қылыш қадымки чағларды өткен данышмен падишахларының му үміді еді. Хән падишахлығы білән Он Таңырқұтлығы арасында бұрын түзілген қайырындашлық әхтінамысы бар. Шының үшін мен Таңырқұт алилеріне іззет хөрмет қылып келдім. Әхтінамыдың yüz өріп, қайырындашлық мұнасиветіні бұзғанлар дайым онлар тарапыдан шықты. Шындақ болсымы, Оңқұл Білік ханның әхтінамыны бұзғанлықтыки вәқа бұрын кәчірім қылынған. Оны қайтыдан сүрішті қылмағайла. Таңырқұт алилерге мәктубта ызар қылынған арзуым мақұл көрілсе, барлық он бәгліклерге бұныңдың кейін әхтінамеге вапасылық қылмасық тоғырысыда еніқ қылып пәрман түшергейла. Мәктубті етілгіні дәк пәрманларға хөрмет қылып, инават сақланса ішкен. Әлчілері арқылық маңа мәлім болышча, алилері онлар дөлтіні құдыратлік бірләшкен халғы кәлтүріште төкпі ярытып, Урушның жапа мұшақатыны нағайды көп тартыпла. Хан вынды мұшу мәктубі білән білі Батур Таңырқұтқа исіл тон чапанлар, алтын тоқа, яни кәмәрнің тоқысы, кимхап, түрлік рәңдікі шайы әтләсләрдің болып, нағайды нұрғын соғы әвәткен. Хан вындының язған мәктубіға қарғанда, миладыдың 175 жыл бұрын
onlar bilen Xan sülalesi otursudaki münasibet yaxşılışqa qarab yüz tutqan.